Уралда қаңырап бос қалған, немесе құрылысы аяқталмаған нысандар шаһардың сәнін бұзып қана қоймай, адам өміріне де қауіп төндіріп тұр. Ғимараттарға балалар жиі барады, ал тұрғындар жеткіншектерді жазатайым жағдайға ұшырайма деп алаңдаулы. Құрылысшыларға бірнеше рет ескерту жасалса да, кейбіреуі тіпті құлақ таспаған. Әкімдік болса бірнеше компанияны сотқа берді. Шахардың шет аумақтарын айтпағанда орталықтағы қала әкімдігінің дәл жанында құрылысы аяқталмаған 10 қабатты тұрғын үй қаңырап бос тұр. Құрылыс 5 жыл бұрын тоқтап қалды. Арнайы комиссия ғимараттың жеке білім беру мекемесіне тиесілі екенін анықтады. Меншік иесі ескертуді елемегендіктен іс енді сотта қаралады. Қалада құрылысы ұзаққа созылып кеткен 24 нысан бар. Қаланың енді несін көркін бұзып тұр ғой, енді ол бәлен жыл тұрған зат, енді көркін бұзып тұр. Надо к властям обращаться. Құрылыс жұмыстары қадағалануы керек. Бұл қаланың ортасы. Мұндай ескірген немесе құрылысы аяқталмаған нысандар шаһардың ажарына нұқсан келтіріп тұрады. Қаладағы басты даңғыл бойындағы бұрынғы металл бөлшектер шығаратын зауыттың да қазіргі жағдайы аянышты. 2 жыл бұрын ғимараттың төбесі опырылып түсті. Меншік иесіне нысанды жөндеу немесе сүру туралы ұсыныс айтылған. Есть один корпус, который принадлежит компании. Зауыттың бір ғимараты Ильяс ИК компаниясына тиесілі. Кәсіпорынның базасы Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан. Оларға ескерту хабарламасы жолданды. Алайда ешқандай нәтиже шығарған жоқ. Содан соң істі сотқа жіберу туралы шешім қабылдадық. Ескертулерден соң 11 нысанда қалпына келтіру жұмыстары қолға алынды. Ал 5 ғимараттың мәселесі сот арқылы шешіледі. Еркен Асмадияров, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал.